Адамгершілік жайлы әңгімелер. Адамгершілік дегеніміз не? Деп сұрапты ұлағатты бір қария жас жігіттен. Ата, адамгершілік дегеніміз ақылды адамның асыл қасиеті, депті жігіт. Дұрыс балам, адамгершілік ақылды адамнан шығады, ал ақымақ адамнан надандық шығады. Адамгершіліктің 7 қасиеті бар. Ақылдылық адамгершіліктің алғашқы сатысы. Сәлемдесу де адамгершіліктің бастамасы. Сыйласу адамгершіліктің қолдаушысы. Кішіпейілдік, ізеттілік, мейірімділік адамгершіліктің сенімді достары. Ары жоқтың адамгершілігі болмайды. Адамгершіліктің қас жауы өсек, өтірік, мақтаншақтық. Адамгершілік арлы адамда болады. Ақылды адамның қанша панасы бар? Депті содан соң. Ата, адамда үйден басқа пана жоқ, депті жігіт. Жоқ, балам, елде үйің пана, үйде анаң пана. Есіңде болсын, үй анаға пана, ана балаға пана. Панасыз адамның бағы жоқ. Ақылды адамның өмірде 7 панасы бар. Баспана жақсы болса, басыңа пана. Сүйгенің жақсы болса, үйіңе пана. Ағайын жақсы болса, көңіліне пана. Досың жақсы болса, өміріңе пана. Ұлың жақсы болса, болашағыңа пана. Дана жақсы болса, еліңе пана. Хан жақсы болса, халқына пана. Өмірде адамға не азық болады? Депті қария тағы да әлгі жігітке. Ата, адамға егін азық болады, депті жігіт. Дұрыс балам, егінді ексе азық болады, екпесе адам мазақ болады. Дүниеде адамға өнер азық екенін ұмытпа. Өнер өрісіңді кеңейтеді. Өнерлі жастың азығы алдында жатады. Өнерсіздің азығы артында қалады. Өнер баланы шыңға апарады. Өнер азығың, өмір қызығың, дала жазығың, сана ақылың. Ақыл өнердің қоштаушысы. Өмірде өнерлі болсаң, озасың, өнерсіз болсаң, қарадай жүріп тозасың. Бастыққа бағынбайтын кім? Депті қария. Ата, бастыққа бәрі бағынады, депті жігіт. Жоқ, балам, бастық ақылды болса, бәрі бағынады. Ақылсыз болса, бірі мазақ етеді, бірі қызық етеді. Жетесіз бастықтың жиені көп. Жиен жүрген жерде күйе де жүреді, түйе де жүреді. Өз ісіне сенімді, өзгені көп алдамайды. Есіңде болсын, бастыққа маскүнем, өсекші, жағымпаз бағынбайды. Маскүнемге ақыл жүрмейді, өсекшіге шындық жүрмейді, жағымпазға ақымақ та ермейді. Масты жүрісінен, өсекшіні сөзінен, жағымпазды күлкісінен байқа. Алдыңа келгенді танысаң бастықсың, танымасаң жастықсың.